Әлихан Бөкейханов атындағы орта мектептің информатика пәні мұғалімі Қасен Әжібек Манатбайқызы. Қайырлы күн, оқушылары. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы арифметикалық өрнектердің жазылу ережелері. Сабағымыздың тақырыбы Python тіліндегі сызықтық алгоритмдерді жазу. Бүгінгі сабақта математикалық өрнектерді Python бағдарламасында түрлендіруді үйренесің. Арифметикалық өрнектерді орындау ережесін білесің. Өрнек дегеніміз бұл арифметикалық және логикалық амалдар таңбаларымен біріктірілген айнымалылар мен сандық тұрақтылардың тізбегі. Өрнек ұғымы математика пәнінен таныс. Ендеше арифметикалық өрнек дегеніміз бұл арифметикалық амалдармен біріктірілген өрнек болып табылады. Мысалы, қосу, азайту, көбейту, бөлу амалдары. Оқушылар, енді арифметикалық өрнектерді немесе амалдардың Python тілінде көрсетіп мысалдар қарастырайық. Қосу. Python тілінде мысалы x қосу y тең 24 қосу 21 тең 45. Азайту. X азайту y 46 азайту 21 тең 25. Көбейту. Python тілінде жұлдызша түрінде жазылады. X көбейту y тең 20 көбейту 5 тең 100 болады. Бөлу. Бөлшек түрінде жазылады. X бөлу y 200 бөлу 40 тең 5 болады. Санның бүтін бөлігін анықтау үшін 2 слэш қолданылады. X слэш y тең 23 бөлу 2. 23-ті 2-ге бөлгенде бүтін бөлігі 10 шығады. Процент немесе пайыз санның қалдық бөлігін анықтайды. Мысалы, 18-ді 3-ге бөлгенде қалдығы 3 қалады. Оқушылар, математикалық өрнектердің Python тілінде жазылуын қарастырайық. Модуль ішіндегі X. Python тілінде ABS жақша ішінде X деп жазылады. Мысалы, ABS жақша ішінде -5, 5 шығады. Балалар, есте сақтаңыздар, модульден әрқашан 10 сан шығады. X-тің n дәрежесі, яғни дәрежеге шығару. Python тілінде X көбейту n, мұнда X-тің 5 дәрежесі, немесе X көбейту 5 деп жазылады. Немесе 2-ның 3 дәрежесін табатын болса, 2 көбейту 3 тең 8 шығады. 2-ні 3-ге көбейткенде, 2-ні 3 рет көбейткенде 8 шығады. Дәрежеге шығарудың екінші түрі POW түрінде жазылады. POW X үтір n. Мұнда X айнымалы, n дегеніміз дәрежелі. Мысалы, 5-тің квадратын POW 5 үтір 2 деп жазсақ, 25 шығады. Түбірден шығару. Python тілінде түбірден шығару үшін SQRT деп жазамыз. Мысалы, түбір асты 16-ны SQRT 16 деп жазсақ, нәтижесі 4 шығады. Енді балалар, мысалдар қарастырайық. Берілген сандардың бүтін және қалдық бөлігін анықтайық. 26-ны 6-ға бөлгенде бүтін бөлігі қанша шығады? Бүтін 4 шығады. 38-ді 5-ге бөлгенде қалдық бөлігі қанша шығады? Қалдық бөлігі 3 шығады. 6-ны 3-ге бөлгенде
бүтін бөлігі 2 шығады. Керісінше 11-ді 6-ға бөлгенде қалдық бөлігі 5 шығады. Келесі мысал. Берілген математикалық өрнектерді Python тілінде жазайық. Мысалы, А-ның 4 дәрежесі, пау, А үтір 4, немесе А көбейт жұлдызша 4 деп жазсақ болады. Келесі, Y-тен А қосу 2Б минус 3С бөлінген 5А қосу Б. Осыны Python тілінде қалай жазамыз? А қосу 2 көбейту Б деп жазамыз. Өйткені бір азайту мұнда жазылмайды. Азайту 3 көбейту С. Бөлшекті қиғашынан сызық түрінде саламыз. 5 көбейтілген А қосу Б деп жазылады. Келесі мысал. 5х-ның 3 дәрежесі қосу 6х. Бұны Python тілінде 5 көбейтілген х көбейту 3 қосу 6 көбейтілген х деп жазамыз. Ендеше балалар, үйге тапсырма алыңыздар. Мына берілген математикалық өрнекті программалау тілінде жазыңыздар. Видео сабақты тоқтатып, берілген өрнектерді дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Балалар, бүгінгі сабақ бойынша маған кері байланыс жіберіңіздер. Бүгінгі сабақта не білдім, не үйрендім, нені білгім келеді. Балалар, осымен сабағымды аяқтаймын. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет.